Қарттарым асыл қазынам. Шымкентте осындай атаумен мерекелік жиын өтті. Салтанатты шарада мегаполистің әлеуметтік экономикалық өсуіне үлес қосатын ардагерлерге құрмет көрсетілді. Қала әкімі ақсақалдардың иығына шапан жауып, алғыс хаттармен марапаттады. Бұл күні шырқалған әуезді ән көңілді жадыратар күй мен бидің бәрі шымкенттік қарттарға арналды. Талай жыл табанды еңбек етіп бейнеттің сейнетін көріп отырған ақсақалдарға даладай дастархан жайылып балдай көңіл бөлді. Құттықтау сөзінде шаһар басшысы қарты бар ел қазыналы ел екенін ерекше айтты. Мемлекетіміздің жарқын болашағы үшін еселенбеген сіздерден өнеге халқымыз тілеп ақ батасын берген өздеріңізге қадірлі қарияларымыздың жол көрсетуімен өсіп өніп келеміз. Ұрпақтар сабақтастығымен алған тәлім тәрбиемізді өзімізден кейін ұрпаққа жеткізсек үміттерімізді ақтаған болар едік. Шымкент қаласын өркендеп дамуында өздеріңіздің қолтаңбаларыңызбен ерен еңбектеріңіз жатыр. Салтанатты жиында бірқатар ақсақал құрметті ардагер медалімен марапатталды. Елдің өркендеуіне сүбелі үлес қосқандар саяси ахуалды әлі де бағамдап отырады. Жетістіктерге көңіл толып, кемшін түсін кеңесіп отыратын жайы бар. Дүние ойлағанға шылық екен, адамдар бір-біріне қонақ екен деп. Мұқағалидің айтқаны бар, қарттарымыз азайып бара жатыр деп. Сол айтқандай, бір күнде болса қарттарды қатты сыйлап, құрметтеп Төрдің бейігін, астың дәмдісін беріп, көңіл бөліп, оларға басқа іштен керемес көңілден басқа. Сол көңіл бөліп жүрсе, соған жандары семіріп, рухани жоғарлап жүреді. Айтып өткен жөн, қазір шаһарда 88 мың зейнет жасындағы азамат бар. Оның үшеуі отан соғысында кері, 2 мыңдай тыл еңбеккер бар. Жалғызілікті және перзенттерінен жырақта тұратын 500 зейнеткерге әлеуметтік қызмет көрсетіліп келеді. Ардагерлер үшін 3 бірдей белсенді ұзақ өмір сүру орталықтары жұмыс істеп тұр. Перизат Биназарқызы, Әли Мәлік, Алмаз Данабекұлы, жаңалықтар.